Енді көбінесе сөз есеп болған кезде геометриялық есептерде алдымен есепті толығымен оқып шығу керек. Не берілді, және де мына геометриялық есепте әсіресе дұрыс салынған сурет, ол мына есептің жартысы шықты деп есептей беріңіздер, егер суретіңіз дұрыс болса. Трапецияның доғал бұрышы төбесінен түсірілген биіктігі табанын 6 см және 30 см кесіндіге бөледі. Трапеция тең бүйірлі болса, табандарын табыңыз. Ең басты ақпарат бізде трапеция тең бүйірлі болса дейді. Онда біздер алдымен тең бүйірлі трапецияны салып алайық. Төбелерін А, Б, С және Д нүктелерімен белгілеп қояйық. Енді трапецияның доғал бұрышы төбесінен деген, доғал бізде міне Б және С төбесі болып тұр. Осылардың біреуінен түсірілген биіктігі табанын 6 см және 30 см-ге бөледі дейді. Онда міне Б төбесінен біздер мынандай биіктік түсірейік. Биіктікті мынандай белгімен белгілеп қоямыз және оны мысалы К нүктесімен белгілеп қояйық. Онда мына аралықтар бізде 6 см және 30 см-ге тең болады. АК бізде 6 см және КД бізде 30 см-ге тең. Жақсы, трапецияның тең бүйірлі болса, табанын табыңыз. Онда түсінікті бізде табаны деген ол BC және AD болады. AD табаны түсінікті, ол 6 мен 30-ды қоса саламыз, ол 36-ға тең болады. 36 см жаза саламыз. Енді екінші табаны табу үшін BC-ны біздер мына С төбесінен мынандай биіктік түсіреміз. Және оны нүктені М деп қояйық. Онда тең бүйірлі болғандықтан мына МД қашықтығы да бізде 6 см-ге тең болады. Онда жалпы мына 36-дан біздер мына 6-ны азайтамыз және мына 6-ны азайтамыз. АК және МД қашықтықтарын азайтамыз. Онда 36 азайтылған 12 болады. Сонда КМ бізде 24-ге тең болады. Ал КМ деген ол BC-ға тең. Яғни BC бізде 24-ге тең болады. Сонда бізде жауап 24 және 36 болу керек. Ол Е жауап бар екен онда бізде.